Ретчі тұран мектеп-гимназия коммуналдық мемлекеттік мекемесінің 3-ші А сынып оқушысы Ахмет Айшамын. Елімізде болып жатқан төтенше жағдайға байланысты мен үйде сабақ оқып жатырмын. Менің бос уақытым көп. Мен бос уақытымда әртүрлі әдеби кітаптар мен ертегілер оқимын. Сіздерге Ғафу Қайырбековтың алғашқы қоңырау өлеңін айтып берейін. Қағылды зор қоңырау күмбірледі, аралап айлық жерді, күндік жерді, ілесіп сол қоңырау үніменен қазақтың даласына білім келді. Кім қақты аты жөні, кім қоңыраушының, даланы дүбірлеткен қойнаушының. Қалың ел қара қазан сары баланың, қашанғы арын қамын ойлаушы кім. Сол сұрақ қоңырауға қосып үнін, бар қазақ аспаптары ұшты бүгін. Ыбырай деген жалғыз есім, туған жер таза ауасының құшты қырын.